Қайырлы күн, құрметті ағайын, құрметті қандастар. Әлихан оқуларын әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі тақырып Әлиханның қандай білім алып, оның және қандай патша үкіметі кезінде қандай қызметтерде жұмыс істегені жайлы. Және де мына Самарада жүргендегі бір Самарада ұйғымақта және жер аударып жүрген кездегі мына кадет партиясында болған жағдайы жайлы және масон ложасына кірген жағдайы жайлы әңгіме болады. Негізгі кез келген адамның артынан, сыртынан сөз айтқан кезде бір кісі туралы айтпас бұрын ол кісінің өмірін, білімін, істеген істерін және оны қандай ниетпен істеді, не үшін істеді деген фактімен дәлелдеп барып, соны егжей-тегжейлі тексеріп алып барып айту керек та. Алаш ардақтылар жай айтқан кезде, олар анандай оқу оқыған, мынандай істер істеген деген кезде біз көбінесе сырттан тон пішіп жатамыз. Сондықтан тон пішпес үшін нақты үңіліп көрейік. Кезінде Әлихан атамызға үлкен патша үкіметіндегі үлкен бір қызмет ұсынған екен де. Мына министр жер бүкіл Ресейдің империяның да министерство земледелиядағы временный правительстводағы жергілікті, то есть уақытша үкіметтің министрдің креслосын ұсынған екен. Соған Әлихан сол кезде нақты бас тартқан. Енді ары қарай көрейік Әлиханның мысалы өмір жолдарындағы алған білімін, қызметтерінде оқу біткеннен кейін ол орманшы ғалым деген екінші разрядтық дәреже алып қызметке кіреді. Сонда Омскіге келіп Ақмола облысындағының орман шаруашылығына қызметке тұрады да. Сол жердегі мысалы мына 5-ші тамыз күні, август күні 88-95 жыл жұмысқа тұрғаны жайлы міне мында құжаттар бар да. Сонан кейін бірақ сол 3 ай жұмыс істегеннен кейін қайтадан кеп Санкт-Петербургтың орман институтындағы математикадан мұғалім болып та жұмыс істеген екен. Енді онан кейін Әлиханның неге мына жердегі Нұрмұхамедов емес, атасының атын емес, Бөкейханның атын алғаны туралы мәлімет. Неге ол Бөкейхан болып жазылды? Неге басында Нұрмұхамед болып жазылды? Өткені 1980-86 жылы мына Омский техническое училище қабылданған кезде Нұрмұхамедов болып жазылған екен, әкесінің атымен. Бірақ лесной институтқа жазылған кезде, орман шаруашылығы институтын бітірген кезде Әлихан Нұрмұхамедов Султан Бөкейханов деген. Султан деген сөз ол Чингизиттердің, төрелердің статусы да. Не үшін Бөкейханның атын алды? Өйткені Бөкейхан да 1816 жылы да Әлихан туғаннан 50 жыл бұрын хан титулын, хандыққа отырған екен 1816 жылы. Енді кім егер Әлихан солардың тікелей тұқымы ретінде патша үкіметіне барып дворянский деген титул, дворян деген титул алуына болушы еді. Бірақ сол Бөкейхан деген фамилияны алған кезде Әлиханның көкейінде не тұрды? Компанияңыздың табысы не өшпей, не өспей бір жерде тығырыққа тіреліп қалды ма? Олай болса төмендегі сілтемеге кірсеңіз компанияның өсіру жолындағы талай құпияларымен танысасыз. Мен тірі болсам қазақтың хан баласында ақысы бар еді, қазаққа қызмет етпей қоймаймын дегенде өткен жолда айтып кеттім. Хандардың боданды емен еркін егеменді жүрген қазақтарды хандар жоңғармен күрес болып жатқанның өзінде береке бірлік болмай бастарында бір бірімен итше қырқысып жүріп сонан кейін қазақты апарып патшаның табанына салып береді. Сол айтады, сол кезде егемендік ешқандай патшаның табанына салатындай жағдай жоқ еді. Оларының өздерінің береке бірлігінің жоқтығының кеселінен қазақ егемендігін жоғалтты. Сондықтан қазақ баласының хан баласында ақысы бар. Сонымен қайтадан егемендікті қайтарып берем деп өзінің өмірлік мұратына, өзінің өмірлік ұстанымына алған. Сондықтан оның барлық іс-қимылы осы мұратының мұраты арқылы қарау керек. Не істесе де оның осы мұраты болған, өмірлік мұраты, ұстанымы.
Сондықтан ол кадет партиясына не үшін кірді, масондық ложада не үшін болды, не үшін түрлі іс-қимылдар жасады, қазақты әскерге алуға неге үгіттеді, біреулер қарсы болып жатқан кезде, қазақтың жерін неге қазаққа жер сатып алма деп айтты. Осының бәрінде түпкі бірақ мақсаты біреу болған, қазақтың бір кездегі жоғалтып алған егемендігін қайтадан қолына алып беру еді. Сондықтан ода оған дворянин деген, да? Ол кезде өте үлкен, да? Дворян болды деген өте үлкен бір дәреже, оған мүлде қажеті жоқ еді, да? Мысалы, бұл Ғалихан бір оқып бітіргеннен кейін 898 жылы сол кезде губернский секретардан Колесский деген секретарға, да, Колесский секретар, ол енді мемлекеттік бір дәреже. Ал енді 1907 жылы сол Әлиханды 3 жыл түрмеге жапқан кезде, 3 айға түрмеге жапқан кезде ана Выборгский воззвание қол қойған кезде губернский секретар деп жазылған. Әлихан Бөкейхан губернский секретар екен. Да, ол деген үлкен бір кәдімгідей өзінің үлкен дәрежесі болған. Бірақ ол осы дәрежелердің ешқайсысын ары қарай құмартпаған, ары қарай онымен қолданып сондай бір мемлекеттік қызметте өссем деген ешқандай арманы да, іс-қимылы да болмаған. Өзінің тілегі бойынша Омскідағы да партиядағы переселендердің орындарын да дайындау үшін сол партияға кірген, сол қызметке кірген екен, да? Өйткені оның өзінің жоғары стратегиялық мақсаттары болған. Өйткені сол кездегі партия немене патша үкіметі мынандай өтірік бір немене қойған: главное переселенческое управление министерства земледелия и государственных имуществ деген. Былай қарасаңыз бір мемлекеттік орган, да, бірақ оның түпкі мақсаты қазақтың даласын колонизация жасау. Қазақтың қандай шұрайлы жақсы жерлері бар, соған мына орыстарды қоныстандыру екен, да? Сонан кейін енді көз ашық адамдарға не білген сол кезде, да? Осындай бір мемлекеттік органның құрылып жатқанында, енді 25-ші наурызда 91-ші жылы, да, мына Жетісу қазақтарына, Семей облыс қазақтарына, Ақмола, Торғай, Орал облыстарының қазақтары үшін степное положение деген шыққан, да? Бұл кәдімгі заң шыққан. Со жерде Қазақ газетіне 1910 жылы Әлихан мақала жазады, бидамандай дейді. Сол заңда бүйтіп 119 статьясында мынандай бір пункт бар екен: көшпелі қазақтардың жерлерінің бәрі мемлекеттік деп саналады. Бұрын тек қана протекторат болып кірген, өйткені заң болмаған. Енді сол 91 жылы сондай заң шыққан, да? Сонда айтады, артық енді дейді, бұл жергілікті, егер де бұл жердің бәрі, көшпелі қазақтардың жерінің бәрі казённый мемлекеттің жері дейтін болатын болса, сонан кейін соған қосымша 127 статьяға қосымша дополнение жазады: излишки земель, находящихся в пользовании казахов, будут изъяты в пользу казны. Яғни сол жерлерге орыстың мұжықтарын қолдандыру керек. Осы заңның бәрін біліп отырғаннан кейін, да, енді қазақтың жерін тартып алу үшін айтады, міне заң, да, түркі жерлерді тартып алу үшін жаңағы заңмен, заң болғанда енді удобный и плодородный угодья в пользу переселенцев. Ең шұрайлы егін егуге, адам тұруға мүмкіншілік жерлердің бәрін бұл степное положение арқылы мемлекеттің қарауына алып, содан кейін переселендік өзінің саясатын жүргізбекші болған. Сол жердегі Самарада жүрген кездегі кейін мынау Әлихан өзінің лақабаттарымен, да, В мынандай аты өзінің немесі болған белгісі Виктория деген сонымен жазылған. Содан кейін наблюдатель, статистик, старый степняк, да, осындай көптеген өзінің лақабаттарымен сондағы патшаның колониалдық өзінің саясатын әшкерлеп отырған, да, Ертіш газеттерінде, әсіресе Омск газеттерінде, да, даже түрмеде жатқан кезде, да, отчуждение казахских орошаемых земель деген русское поселение вглубь степного края, переселенческий надель в Акмолинской области, переселенцы в Тарских Курманах,
будущий пустыня деген махалларының аттары. Ал 1908-1917 жылдары айтты мана Самарада кім жер аударылда жүреді, да? Саяси жер аударылда. Сол жерде жүріп, жердің бағалаушысы қызметін етеді. Қандай жердің қандай құнарлығы бар, ол қандай ауыл шаруашылығы жұмыстарын жүргізуге болады. Соның бәрін есеп қисабын жүргізген. Сол кезде Әлиханның сыртынан неше түрлі сөздер айтатын адамдарға қарсы айтылатын пікір. Ол өзінің жеке басының да байлығын, қызметін, өзінің мемлекетінің, халықтың, қазақ халқының мүддесінен жоғары ешқашан қоймаған екен. Да, енді Николай II-ні тақтан құлатқаннан кейін мамыр айының 17 жылдың мамыр айында Әлиханды айтады, да, заместитель министра правительства, временного правительства земледелие, ең үлкен министерствоға заместитель министр ғып шақырады. Бірақ сол кезде Әлихан марттан бастап, да, Торғай облысындағы комиссар болып жұмыс істейді. Да, қарапайым ғана бір Торғай облысында кішкентай комиссар. Ана жерде бүкіл жаңағы да Ресей империясының бір жер министерствосының замына барудан бас тартады. Сонымен қатар Әлихан мына кейінгі большевиктердің және уақытша үкіметтің және патша үкіметінің саясаты болған қазақты тез арада отырықшылыққа әкелу керек. Бұл көшіп жүре бергені жараспайды деп. Оларға ешкімнің қазақтың көшіп жүргені ешқандай қауіп төндіріп жатқан жоқ қой. Бірақ патша үкіметінің негізгі ниеті қазақтар бір жерге егер көшіп жүретін болса, үлкен бүкіл мына үлкен аймақ территория бәрі қазақ менікі деп малының аяғы жеткен жеріне жүрген ғой. Байдан бір жерге отырғызып қойып, қазаққа 25-25 десятинадан жер беретін болсақ, басқа жерлер бос қалады. Сол жерде енді мемлекеттік деп алып, сол жерге переселендерді әкелу керек болатын. Сондықтан Әлихан қазақты отырықшылыққа бірден айналдырғанға, көндіргенге қарсы болған. Өйткені түпкарманы автономия, автономия деген егемендік құрып алу керек еді. Кадет партиясынан кетеді. Өйткені ұзақ жыл кадет партиясында қызмет істеген орыстың оппозициондық озық ойлы азаматтармен бірге ондағы ойы патшаны құлату. Патша құлады, патша құлағаннан кейін 17 жыл айтады кадет партиясынан кетем дейді. Неге десе, кадет партиясының негізгі міндетінің бірі жерді жекеменшікке өткізу еді дейді. Бірақ біздің қазақ дейді, егер жерді жекеменшігін алатын болса, ол өзінің жерін көрші мұжыққа сатып жібереді. Соның кейін башқырлар сияқты мүлде жерсіз қалады деген. Осындай қорқыныш бар, сондықтан мен кадет партиясынан шығамын, олардың ниетін қолданбай, оларды мен бірге болмаймын деген. Енді жаңа 1907 жылдан, 8 жылдан 1907 жылға дейін Самара кезеңінде болды. Да, бұл бір Әлихан өмірінің бір жұмбақ сырлары деп айтылады. Сол жердегі алаш қозғалысының көшбасшысына Асман және Қалмық деген аттар берілген екен. Да, бір жасырын аттар. Сол кездегі уақытша үкіметтің, мемлекеттің басшысы Керенский Әлиханмен үш рет 1914-1915 жылы үш рет кездескен екен. Әлихан жергілікті кадеттер тобының көсемі болған және де масондар қауымдастығының жетекшісі болған екен. Әлиханның және өзінің қандастарына көрсеткен ерен бір көмектерінің бір неменесі көрінісі Мәмбетәлі Чубеков деген сол кездегі бір мықты интеллигент көз ашық адам өзінің ата-бабасының жерінен мына патшаның жандайшаптары ояздар алып қояды. Сон кейін Санкт-Петербургке барып Әлиханға көмек сұраған екен. Мына жерін қайтарып алуға қалай көмектесесің деп. Сонда Әлиханның сол кездегі бір мықты танысы Караулов деген бұрынғы казак офицері не барып айтады, сен қандай ықпал жасай аласың дегенде айтады, мен Трубецкий деген танимын дейді. Трубецкий патшаның жеке охранасын басқарады екен. Сонымен жолықтырайын дейді. Әлихан айтады, енді көрейік, бірақ айтады басында енді айтады Трубецкий арқылы патша ағзамының өзінің жеке қабылдауына көмектесем дегенде бұл қалжың екен деп ойлайды, бірақ сол арқылы
кіммен Трубецкий жолыққаннан кейін да патша ағзамға арыз жаздыртады. Арыз жазып айтады, 10 немеден болмау керек дейді, 10 жолдан артық болмау керек деп. Сол 10 жолға сидіріп жазып береді. Соған Николай екіншісі мынандай деп қол қойып бере екен. Безобразие. Вернуть Николай II деп. Да? Бұны Әлихан ешқандай өзінің еңбектерінде жазбаған. Енді масонская ложа жайлы өте бір өте ықпалды, әлі күнге дейін әлемді басқарып отырған ложа дейді. Енді сондай сол ложаға кіріп, соның ішіндегі ең жоғары бір дәрежеге мастер жағдайына дейін жетіп, Самарада жүрген кезде сол масон ложасына көп адамдарды қабылдаған кезде Әлиханның қолынан өткен екен. Мына уақытша мемлекеттің премьері Керенскийдің өзі Әлиханға үш рет жолыққаннан кейін барып, үшінші рет жолыққаннан кейін барып премьер болған, премьер дәрежесіне көтерілген де. Сондай ложаға кіріп, соған үлкен ықпалын өткізіп, содан ашық түрде бас тартып шыға алу деген өте үлкен ерлікті, өте үлкен білімділікті, өте үлкен батырлықты талап ететіні даусыз ғой. Өйткені сол ложаның мысалы да қандай керемет үлкен мына құпия түрде жұмыс істеп, бүкіл думаға, кадет партиясына мемлекеттік өз адамдарын кіргізе алғаны және де әскери адамдардың өзінің болғаны. Сол ложаның ішінде мына әскери ложа, военный ложа болған. Думада өзінің думская ложа, роза деп аталған екен. Сонда кешегі қарапайым ғана бір жап-жас офицер болып жүрген Деникин, Краснов, Колчактар аяғасынан генерал-лейтенант болып шығала келеді. Оған оның бәріне мына ложа, сол военный ложада жүрген масондықтар үлкен ықпал еткен де. Мынау архивтегі сол кездегі Әлиханның Самарада жүргендегі мына кадет партиясының мүшелері де, мына жерде Әлихан атамыз тұр. Ол өте осындай үлкен бір саяси құпия органда үлкен бір мастер деңгейіне жетіп, үлкен бір абыройға ие болғаны, үлкен құрметке ие болғаны оның біліктілігінің, білімділігінің көрінісі де. Бірақ сондай құпия ложада жүріп да өзі ашық түрде мәлімдеме жасап шығып кеткен, ол да Әлиханның батырлығын көрсетеді. Ары қарай Әлихан Бөкейханның еңбектері ұшан теңіз, соның біз шетін ғана ашып айта бастадық. Келесі сабақтарда одан да керемет қызықты мәліметтер болады. Күтіңіздер. Алаштың көсемі Әлиханның шынайы өмірін танып білгеннен кейін оған деген құрметіміз күн сайын ояна береді деп ойлаймын.